Нөмірі екінші дәріс тақырыбы операциялық жүйелер және олардың интерфейстері. Жоспары бірінші операциялық жүйелер түрлері мен олардың функциялары. Екінші Windows операциялық жүйе құрылымы. Үшінші Win32 ішкі жүйесі. Төртінші Win32 API қолданбаларды бағдарламалау интерфейсі. Операциялық жүйелер түрлері мен олардың функциялары. Дербес электронды есептеуіш машинасының әр түрлі модельдерінде әр түрлі архитектурасы бар және мүмкіндіктері әр түрлі операциялық жүйелер қолданылады. Ең қарапайым CPM операциялық жүйесі. Бұл Digital Research фирмасынан 1974 жылы шыққан. CPM операциялық жүйесінің атқаратын функциясы редакциялау, файлдарды басқару, компиляциялау, қолданбалы бағдарламаларды басқару. CPM-нің қарапайымдылығына қарамастан, оның деңгейіне мына тілдер трансляторлары жазылған. Basic, Pascal, C, Fortran, COBOL, Lisp, ADA және тағы басқалар. CPM операциялық жүйесі иілгіш магнитстік дискіде сақталады. Негізгі 3 бөліктен тұрады. Енгізу алу базалық жүйесінен, базалық дискілік операциялық жүйесінен, командалық процессордан. DOS операциялық жүйесінде командалық тілі жетілдірілген, көп деңгейлі каталогтар құру мүмкіндігі бар. Қолданушылар құрылғылармен, файлдармен жұмыс жасаған секілді жұмыс жасайды. Сыртқы құрылғылар драйверін қолданушы жұмысқа қоса алады. Қолданушының диалогты жұмыспен қатар құру есебі нүктесі алады. DOS жұмыс жасау үшін оперативті есте сақтау құрылғысынан 60 килобайт орын қажет. Қазіргі алгоритмдік тілдердің трансляторлары жазылған және бірнеше нұсқалары қарастырылған. Инструменталды құралдары да құрылған. Олардың құрамына редакторлар, күрделі бағдарламалар құруда қажетті сервистік жүйелер қамтылған. Операциялық жүйенің үшінші класына Unix операциялық жүйесі жатады. Оның кең таралуы, құрылымының қарапайымдылығы, оның жазылған тілі C ортасы, бұл операциялық жүйені бір шамадан екіншісіне жеңіл көшіру мүмкіндігі. Бұл жүйе қолданушы бағдарламашыға арналған. Windows үшін мүмкін бағдарламаларының құрылымы MS-DOS бағдарламаларының құрылымымен ерекшеленеді. Бағдарлама құрылымының үш түрін бөліп айтуға болады. Классикалық, сұхбаттасулық, негізгі терезесі сұхбатты және консолды терезесі. Windows операциялық жүйесінің құрылымы. Windows операциялық жүйе ядро режимінде және пайдаланушы режимінде жұмыс істейтін компоненттерден тұрады. Microsoft корпорациясы операциялық жүйенің төменгі деңгейлі функциялары бар, жүктелмейтін жадыда болатын компонентті ядро (kernel) деп атайды. Ол сонымен бірге жоғарғы деңгейлер компоненттерімен пайдаланылатын процедуралар жиынын және базалық объектілерді пайдалануға береді. Ядро және HAL аппаратты тәуелді болып табылады және C ассемблер тілінде жазылады. Орындалатын жүйе жадыны, үдерістерді және ағындарды басқаруды, қорғауды, енгізу шығаруды және үдерістер арасында әрекеттесуді қамтамасыз етеді. Құрылғылардың драйверлерінде аппаратты тәуелді код болады және нақты құрылғылар үшін ерекше пайдаланушылар шақыруларын сұранысқа трансляциялауды қамтамасыз етеді. Графиканы және терезелерді қолдану ішкі жүйесі графикалық пайдаланушылар интерфейсінің функцияларын жүзеге асырады. Олардың кең тарағаны юзер және GDI модулінің Win32 функциялары. Пайдаланушылар кеңістігінде сервистер диспетчермен басқарылатын және жүйелік есептерді шешетін түрлі сервистер жұмыс істейді.
кейбір жүйелік үдерістер сервистер диспетчерімен басқарылмайды және олар жүйені қолдайтын бекітілген үдерістер деп аталады. Қолданбалы қосымшалардың 5 түрі бар: Win32, Windows 3.1, MS-DOS, POSIX және OSJART. Қолданушылар басқару әрекеттерін ұйымдастыратын ішкі жүйесі болатын операциялық жүйелер: Win32, POSIX және OSJART. Демек, пайдаланушылар Windows операциялық жүйенің жүйелік мүмкіндіктерін тура шақыра алмайды. Олар DLL ішкі жүйесіне қатынауға мәжбүр етеді. Windows операциялық жүйесінің негізгі компоненттері WinSystem32 каталогындағы келесі жүйелік файлдарында орналасқан: Entosk, RNL, Exe орындалатын жүйе және ядро, NTDLL орындалатын жүйенің функциялары бар жүйелік сервистер диспетчерінің интерфейстері және қолдаудың ішкі функциялары. HAL DLL жабдықтан абстракциялау деңгейі. Win32K сіз ядро режимінде жұмыс істейтін Win32 ішкі жүйесінің бөлімі. Kernel32 DLL, ADVAPI32 DLL, User32.DLL, GEI32 DLL, Win32 ішкі жүйесінің негізгі DLL бөлімдері. Win32 ішкі жүйесі. Win32 API Microsoft Windows операциялық жүйелер үйіріндегі бағдарламалаудың негізгі интерфейсі. Win32 ішкі жүйесінің құрамы мынандай: CSRSS Exe қоршау ішкі жүйелерінің серверлік процесі, Win32 K.sys ядро режимінің драйвері, DLL Win32 функцияларды экспорттайтын ішкі жүйелердің модульдері, графикалық құрылғылардың драйверлері. Эволюциялық дамуында ішкі жүйенің құрылымы өзгеріске ұшырады. Мысалы, терезелер және сурет салу функциялары өнімділікті жоғарылату мақсатымен пайдаланушылар режимінде жұмыс істейтін серверлік үдерістен Win32K-SIS ядро режимінің драйверіне көшірілді. Win32 API пайдалануға бағдарланған қосымшалар, жүйелік шақырулар түрлі жүйеде әртүрлі болғанына қарамастан, Windows барлық нұсқаларында жұмыс істей алады. Осындай жолмен Microsoft корпорациясы өздерінің операциялық жүйесінің дамуын қамтамасыз етеді. Мына суретте Windows-ның әртүрлі нұсқалары үшін бірыңғай бағдарламалық интерфейсті қолдану көрсетілген. Үдерісті іске қосу кезінде барлық талап етілген динамикалық кітапханалар оның виртуалды адрестік кеңістігінде бейнеленеді. Атап өтсек, аса қажетті DLL кітапханалардан басқа System32 жүйелік каталогта басқа да DLL файлдардың саны көп. Қазіргі уақытта API шақырулар саны бірнеше мыңға тең. API Win32 API қолданбаларды бағдарламалау интерфейсі. Windows-да бағдарламалау API функциясын пайдаланумен негізделген. Олардың көлемі 2000-ға жетеді. Операциялық жүйенің сыртқы құрылғылар және қорлармен өзара әрекеттестігі осы функциялар көмегімен орындалады. API функцияларының тізімін және олардың бейнелеуін Borland C++ дестесі Win32 HLP файлынан алған дұрыс болады. Windows ортасындағы бағдарламаның басты элементі терезе болып табылады. Әрбір терезе үшін хабарларды өңдеудің өз процедурасы бар. Терезенің басқару элементтері бар: батырмалар, дізімдер, түзету терезелері және тағы басқалар. Бұл терезелердің ерекше қасиеттері бар. Осы элементтермен болатын жағдайлар терезе процедурасына хабарлардың келуіне әкеледі. Windows операциялық жүйесі жадының сызықтық үлгісін пайдаланылады.
Yani bükül jadını bir segment dep karastıruğa boladı. Jadının kez kelgen uyaşığının adresi bir 32 bitti register kuramı men misalı IBX men anıktaladı. Windows operasyonu jüyesi köp esepti orta bolıp tabıladı. Her bir eseptin öz adresli kengistigi jäne kabarlar dizbektiligi bar. Jäne de bir bağdarlama şeginde köp eseptilik jüyege asırıla aladı. Her bir prosedura jeke esep siyaqtı iske kosıladı. API funksiyasın message box funksiyası arkılı şakırladı. Ol mına jerde körsetilgen. Bul funksiya ekranga kabarlaması jäne şığu batırması bar terezeni şığaradı. Parametrelerinin mäni mına jerde körsetilgen. Funksiya atına A jırna kosu kerek jäne de masımdı koldanganda atau soñında @lb kosu kerek. Sonda funksiya men siltingen şakırıw mına türde körsetiledi. Call message box A @lb. Терезелер классын тіркеу. Терезелер классын тіркеу регистр класс A функциясы көмегімен жүзеге асырылады. Оның жалғыз параметр терезе жайлы ақпараты бар өнді класс құрылымына көрсеткіш. Терезені құру. Терезені құру тіркелген класс негізінде Great Windows EAX функциясы көмегімен терезе үлгісін құруға болады. Хабарлар тізімін өңдеу циклі. Бұл цикл C тілінде былай бейнеленеді. Мына жерде көрсетілген бейнеленуі. GetMessage функциясы осы қосымшадағы хабарлардан келесі хабарды ұстап алады және оны MSG құрылымына орналастырады. TranslateMessage функциясы WM KDown WM KUP хабарларына тәуелді. Олар WM шар, WM DIT шарға аудармаланады. Және WM SIS KDown, WM SIS KUP, олар WM SIS шар және WM SIS DIT шарға өзгереді. Аудармалаудың мәні ауыстыруда емес, қосымша хабарларды жіберуде. Мысалы, әліппелі цифрлық пернені басып жіберуде терезеде бірінші WM KDown, кейін WM KUP, ал сосын WM шар хабары пайда болады. Күту циклынан шығу тек GetMessage функциясы нөлді қайтарғанда ғана жүзеге асырылады. Бұл тек шығу туралы хабарды алғанда болады. Сонымен күту циклы екі жақты болады. Қандайда бір терезеде арналған хабар өзгереді және бағдарламадан шығу туралы хабар күтіледі. Негізгі терезе процедурасы. Win32 қолданбалы бағдарламалауында Window Probe немесе терезе процедурасы. Бұл пайдаланушымен анықталған кері шақыру функциясы. Ол терезеге жіберілген хабарламаларды өңдейді. Бұл функция қосымша өзінің Window класын тіркеген кезде көрсетіледі және оны кез келген жолмен атауға болады. Міндетті түрде Window Probe емес. Window процедурасы терезеге жіберілген барлық хабарламаларды өңдеуге жауап береді. Window Probe функциясының прототипі келесідей берілген. Енді бұл жердегі параметрлерді қарастырайық. H-Wind бұл хабарлама жіберілген терезе дескрипторы және O message нақты хабарламаны анықтайды. W param және L param мәні хабарламаға байланысты параметрлер. Қосымша хабарламаны анықтап, қажетті әрекеттерді жасауы керек. Әдепкі өңдеу. Жүйеде болып жатқан әртүрлі оқиғалар нәтижесінде жүздеген түрлі хабарламалар жасалады. Және әдетте бағдарлама осы хабарлардың аз ғана бөлігін өңдейді. Барлық хабарламалардың өңделуін қамтамасыз ету үшін Windows Dev, Windows Proc деп аталатын әдепкі терезе процедурасын ұсынады.
Ол қосымша өзі өңдемейтін қабырламалар үшін әдепкі өңдеуді қамтамасыз етеді. Қосымша әдетте def window prop-ты өзінің window prop функциясының соңында шақырады. Сондықтан ол өңделмеген барлық қабырламалар әдепкі процедураға жіберіледі. Қорытындылай келе, бүгінгі дәрісте операциялық жүйе түрлері мен олардың функциялары Windows операциялық жүйенің компоненттері туралы айтылды. Сондай-ақ Windows 32 ішкі жүйесінің құрылымы, API функциясын қалай шақыру керектігі туралы баяндалды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары берілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.